орал қаласының командасы футзалдан қазақстан республикасының чемпионатынан жеңіспен оралды премьер лига ойыны алматыда өткен болатын Жаспортшылар спортшылар жоғары дайындықтың арқасында үздік үштіктің қатарынан көрінді Ильяс буликбаев 15 жасынан баста футзалға қатысады бүгінде бәйтерек командасының капитаны үш жыл бойы үздіксіз дайындықтың арқасында замандастарымен біра жетістікке қол жеткізді футзалдан қазақстан чемпионатына қатысқан ғоралдықтар бірінші орын иегері атанды Илястың айтуынша бұл жеңіс оңайлықпен келмеген футзал спорт түрінен бардық алматы қаласына ә, командада бардық ә, қиыншылыққа соқты бірақ балалардың арқасында тренердің арқасында Ә, жеңіске жеттік чемпионат жеңімпаздарын жанкүйерлері мен достары теміржол вокзалынан құшақ жая қарсы алып жеңісімен құттықтады команда жаттықтырушысы үздік үштікті бастаған оралдық спортшылардың ойыны мақтауға тұрарлық екенін айтады біздің балалар өте тамаша өнер көрсетті чемпионаттың бірінші орын жүлдегері ойынның басынан бастап үздік екенін байқатты әрине жеңіліс те болды бірақ спортшылардың сағысынбай жеңіске ғана ұмтылды нәтижесінде бірінші орын біздің еншімізде бұл жеңіс терек командасының чемпионаттағы алғашқы жүлдесі футзал академиясы оралдық талапты да шымыр балалардың тобын жинап үш жыл бұрын құрылған болатын айта кетейік ел біріншілігіне ақтөбе алматы рудный қарағанды астана және орал талды қорған қалаларынан сегіз команда қатысқан айым Ван нұрлан қонашев аймұрат жағыппар тдк 42 екі